Бүгін түнде Израиль Бейруттың орталығына соққы берді. Соның салдарынан бір тәулікте 46 адам қаза тапты. Тағы 85 адам ауыр жарақат алған. Ливан денсаулық сақтау министрлігінің мәліметі бойынша Хизболла нысандары мен медициналық мекемелердің ғимаратына зақым келген. Жарылысты қаладаға Біріккен ұлттар ұйымы штаб-пәтері мен үкімет ғимараттарының маңында да естіген. Сондай-ақ Израиль рұқсат етілмеген жерлерде де барлауды жалғастырып жатыр. Бір күннің ішінде Израиль әскері Ливан шекарасынан солтүстікке қарай шамамен 400 метрден асқан. Ресми Бейруттың мәліметіне қарағанда Израиль Біріккен ұлттар ұйымы бақылауындағы екі елді бөліп жатқан көк сызықты кесіп өтіпті.